Бүгін бақ өкілдері өңірлі коммуникациялар қызметі алаңында Ақжар ауданының әкімі Рүстем Елубаевпен де тілдесті. Атқамінердің баяндамасы бірнеше беттен тұрды. Жол жөндеу жайына тоқталайық. Ағымдағы жылы маңызды бағытқа 3 миллиард теңгеге жуық ақша бөлінген. Нәтижесінде тиісті учаскелер әжептәуір өзгеріпті. Аудандық маңызды бар жолдарға келсек, бүгінгі күні Көкшетау Кешкенеколь Бидайық деген енді жол жасалып жатыр. Жаңағы Бостандық 57 шақырым жол былтыр басталған, биыл жалғасын тауып, ол проектке 3 миллиардтан астам ақша бөлінген. Бүгінгі күні 12,8 шақырым асфальт жол салынды. Игерілген ақша биылғы жылы 300 миллион теңге, ендігі жылы жалғасы болып, бұл жол бітеді күрделі жұмысы. Ақжарлықтарды спортқа тарту бағытында да біраз жұмыс жүргізілген. Қазіргі таңда мұндағы ауылдарда дене шынықтыруға арналған 100-ден астам нысан бар. Оларды күтіп ұстау жергілікті биліктің күн тәртібіндегі мәселе. Дене шынықтыру және спорт жүйелі түрде айналысатындардың саны 6325 адам құрайды. 104 спорт ғимараты бар. Оның ішінде жаңа өзіміздің Талшық орталығында стадионымыз, спорт кешеніміз бар, жабық хоккей мұз айдыны бар, ашық хоккей корттары 11, жазғы құрылыстар жаңағы стадиондарымыз құрады 52, спорт залдар жаңағы оның ішінде мектептегі спорт залдарымен барлығын қосқанда 28, сол себеппен барлығы бүгінгі нысандар жаңағы спорт, дворец спортымызда, жаңағы спорт залдарда жұмыс жасап жатыр. Баяндама оқылғасын кезек сұрақ жауапқа келді. Бүгінде Ақжардың Горьковское ауылында шекара заставасы салынып жатыр. Құрылыстың басталғанына 3 жылға таяды. Жұмыстың сағызша созылуына қатысты Рүстем Елубаев мынандай пікір білдірді. Бүгінгіні 80%-дай жаңағы құрылыс жұмыстары аяқталды. Енді көп нысандардың ішінде жаңағы столовый дейміз, асханалары бар, жататын жатақханалары бар, сон жаңағы анау өздерінің оқу жабдықтарын өткізетін нелерін жаңа ішкі құрылыстарын жасап жатыр. Бүгінгі күні таңда 80% жұмыстар жасалып, енді жоспар бойынша ендігі жылы жаңағы бітеме деп отырмыз. Жұмыс жеткілікті. Брифинг соңында аудан әкімі Рүстем Елубаев жоспарланған жобалардың барлығы сәтті орындалатынына сенім білдірді. Мадина Қабиев, Вадим Ударисов, МТРК.